Қазақстан мен Налливуд күш біріктірт промовинг продюсерлік орталығы мен Дос фильм компаниясы нигериялық кинематографпен бірегей кино жобаға кіріскен. Жаңа фильмді түсіруге нигериялық кино мамандарда атсалысуда. Комедиялық экшн жанрында түсіріліп жатыр. Оқиға желісі бойынша қазақстандық үш жігіт Африкаға кездейсоқ барады. Басты кейіпкерлер ірі кәсіпкердің Ерке Тотай ұлы, автосалон басшысы және жеткізіп беруші жігіт. Олар қара құрлықтағы жергілікті тайпалар мен қылмыскерлердің қолына түседі. Тұтқында болған жігіттердің өмірге деген көзқарасы өзгере бастайды. Қазақстан мен Нигерия арасындағы үлкен жобаның түсірілім жұмыстары жалғасуда. Адам бол фильмі бұл Қазақстандағы Нигерия мен яғни Налливудпен бірлесіп түсіретін толық копродукция болып саналады. Бұл жобаның жалпы идеясы осыдан жарты жыл бұрын ойға келген болатын. Нигерияға келіп зерттеу жұмыстарын жасап, енді бүгін міне түсірілім жұмыстарына кірісіп жатырмыз. Адам бұл киносының екінші режиссері Чета Чуку. Оның бұған дейінгі туындылары Netflix Africa және Prime TV-де көрсетілген. Бұл жобадан күтерім көп. Ең алдымен ортақ жұмыс арқылы екі елдің мәдениеті арасындағы шекараны жою. Жаңа бастама кино индустриядағы жаһандануға келген сияқты. Бұл Қазақстан мен Нигерияда түсірілген алғашқы фильм. Менің ойымша бұл тамаша туынды болады. Жаңа жоба кино саласындағы халықаралық ынтымақтастықты нығайтады. Адам бұл әлемдегі ең ірі шетелдік киностудия базасында өндірістік тәжірибеден өткен алғашқы қазақстандық кино туынды болмақ. Фильм биылғы жылдың сәуір айында көрермен назарына ұсынылады. Әзірге адам бол атауындағы кино Қазақстанда ғана емес, сондай-ақ Африка құрлығындағы Netflix Africa және Prime TV танымал платформалар арқылы прокатқа шығады. Динара Жақсыбайқызы, Астана Таймс.